Дағдарыс салдарынан елімізде құрастырылатын көліктерге деген сұраныс күрт төмендеген. Ол қылықтың орнын толтыруға бекінген сала мамандары 2017 жылдан бастап өндіріс көлемін ұлғайтуды жоспарлап отыр. Биылдың өзінде Қазақстанда құны 62 миллиард теңге болатын 11 мыңға жуық жаңа автокөлік шығарылды. Өскемендегі Азия Авто кәсіпорнының тыныс-тіршілігі жайлы өңірдегі тілшіміздер қатады. Автоөнеркәсіп саласының ел экономикасының дамуына қосар үлесі орасан. 2013-2014 жылдары сала рекордтық көрсеткішке қол жеткізген еді. Сол тұста 188 миллиард теңгенің өнімі шығарылды. Дағдарыстың салдарынан кейбір өнімдерге нарықта сұраныс азайды. Дегенмен бұл саланың бәсеңдеуіне негіз болды деген сөз емес. Отечественными автозаводами было произведено. Елімізде автоөндіріс саласын қайта жандандыруға күш салып жатырмыз. Жүк көлігін шығаруда өсім бар. Жолаушылар көлігін құрастыру былтырғыға қарағанда азайды. 2017 жылдың басында серіктестерімізбен жұмысты жүйелендіріп, өнімділігімізді еселеуге ниеттіміз. Қазақстандық авто өндіріс саласында өскемендік Азия Авто кәсіпорнының шоқтығы биік. Өндіріс орны жылына 60 мың автокөлік шығаруға қауқарлы. Жыл сайын құрастырылатын көлік маркаларының моделі жаңарып отырады. Алмас Тоқтарбеков ірі концерндер талабына сай құрастырылатын көліктердің сапасы да лайықты екеніне сенімді. Қазіргі таңда біз күніне 30 автокөлік шығарамыз. Осыдан былай өндірісті арттырамыз. Одан да көп автокөліктерді шығаруды мақсат қойып отырмыз. Саланы жандандыруға жеңілдетілген автонесиелендіру мемлекеттік бағдарламасының да үлесі тиді. Елімізде сатылған автокөліктердің дені Азия Авто зауытының өнімдері. Біріншіден бұл қаражат жергілікті өндіріске жаратылады. Бұл өте маңызды. Екіншіден қаражат халыққа қолдау көрсетуге бағытталады. Яғни халық өзі қалаған автокөлікке қол жеткізетін болады. Еліміздегі автоөнеркәсіп саласы өтіп бара жатқан жылды айтулы нәтижемен аяқтауда. 2017 жылы өндіріс көлемін ұлғайта түспек. Мерей Мұратханқызы, Дмитрий Пыхтин, Өскемен, Хабар 24.